біз алғаш тәуелсіздік алған жылдардан бастап түсіріліп жатқан кинолармен жасалып жатқан мәдени шаралар, жалпы мәдениет аясындағы жеткен жетістіктерімізді қарайтын болсаңыз, міне соңғы 10 жылдықтағы аяқ алысы керемет, жақсы. Керемет демей қояйын, енді жақсы. Жақсы дейікші. Құдайға шүкір. Әлемде қазақ мәдениетін, қазақ өнерпаздарын бірден болмаса да жаймен танып келе жатыр. Ақырын жүріп, анық басып келе жатқан жайымыз бар. Оның бәрі енді Аллаға шүкір елдің еңсесінің көтерілгендігі, қымқуыт тірлікке емес, өнерге де бір уақыт көрерменнің көңіл бөле бастағандығы. Егер көрермен болмаса, өнердің қай саласы болмасын, ол жетімсіреп қалатын анық. Сондықтан мына 30 жылдың аясында, қазір 30 жылдан бері қарасақ, қазір театрдың өзінің көрермені бар, тұрғылықты көрермені бар. Киноның аяқ алысында өздеріңіз біліп жатырсыздар, көріп жатырсыздар. Үлкен-үлкен фестивальдарда жүлделі болып оралып жатыр. Мінекей қазір өмірге, өнерге, жалпы дүниеге көзқарасы бөлек жастар өнерде қазір еңбек етіп жатыр. Менің ойымша, алдағы 10 жылдықта Құдай қаласа қазақ мәдениеті, біздің төл өнеріміз әлі өзінің шырқау шыңына шыққан жоқ. Біздегі әлі етегінен енді басып шығып келе жатырмыз. Бұйыртса, біз туралы ауыз толтырып, әлемнің дамыған елдері әлі айтатын болады деп ойлаймын.